Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде новый челлендж ойыны, челлендж. Қазір ойынның шарттарымен түсіндіріп өтеміз. Алдымен біздің ойыншылар, қатысатын ойыншыларымызбен таныстырып өтейік. Бірінші Балауса, Сәлем. Бағжан, Сәлем. Арнұр, Сәлем. Және мен. Ханшайым. Ханшайым және. Ал енді бүгінгі челленджбен таныстырып өтетін болсам, мына жерде осындай бумага тұр. И мынаның мен басына ана қазір бокал толып тұрған суды қоямын мына жерге. Соны мына жақтан қазір балалар тартады. Кім суды төкпестен соңына дейін тартып апарса, ол адам 5000 теңгені ұтып алады. Ал оған дейін жетпестен осы бір тәттілердің қасына, торайына келіп тоқтайтын болса, суды сол жерде төгетін болса, сол зат төккен, қай заттың торайында төкті, сол затты алатын болады. Ал, балалар, ойынды бастаймыз ба? Иә. Бірінші кім істейді? Или Солипа ма? Солипа, жасай қойыңдар, қызым. Сулипа. Кім бірінші? Мен. Ханшайым ба? Айым. Қағаз жасасын. Ханшайым, қоя тұр. Ал екінші кім болады? Қайтадан істеңдер. Жоқ, басынан істейік те, біз Айым екеуміз қағаз болып қалды да, ана екеуі қашып қалды. Ал істей қойыңдар. Сулипа. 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 Арнұр бірінші. Арнұр бірінші. Қоя тұр, қоя тұр, Арнұр болсын. Айым екінші. Айым, қоя тұр, қызым. Төртінші мен, Бағжан төртінші, мен үшінші боламын. Ал енді мен бокалды қояйын. Арнұр, бастай ғой. Қай жерде келіп тоқтайтынын көрейік. Клап. Жаймен тартамыз. Давай, давай. Су тоқымайсың. Үйде ақша алмайсың. Кешен келеді. Давай, давай, Арнұр, кәнекей. Андыр, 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 андыр. Ой, төгілді, төгілді, төгілді. Андыр, андыр. Иә, тарта ғой, тарта ғой. Жыртылмады ғой әлі. Жыртылмады ғой, тарта ғой. Андыр, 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 андыр. Давай, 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 кел. А, қай мармелад ала ғой. Мармеладқа келіп тоқтады. Сыйлығыңды көрсете ғой камераға. Мармелад. Мына жерді тазалап жіберейік, иә, суын. Мен, мама. Ал екінші кезек Ханшайымда. Ханшайым, тарта ғой, қызым. Әпше, сен тартпас, көмектес. Көмектессің ба? Мына жерден гүлет бар мен. Ана соққасын. Ана жерде біреу зат төгіліп тұр, керек. Жоны қағаз неғылу керек қой, жыртылу керек қой, соға дейін істейді. Иә. Ханшайым, кәнекей, Ханшайымды қолдаймыз. Айым, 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 ханшайым, ханшайым. Айым, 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 айым. Иә, тарта ғой, тездет енді, қызым. Тез, тез тарт. Айым, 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 айым. Ағасы көмектесіп жатыр Ханшайымға. Айым, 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 айым. Кәнекей, қай жерге жетіп қалдыңдар? Қан, тездет енді, Ханшайым. Ана ана клапты. Клапты мен алам. Мама, тарт, тарт, тарт. Төгілді. Төгілме. Ой, чипсиға келгенде сол. Ой, ой, Ханшайым. Ал бізде Ханшайым не ұтты? Чипси. Чипси ұтты. Ендігі кезек Балаусада. Ал келесі раунд Балаусада. Балауса, балауса, балауса. Не болды саған? Қайсысына келді? Ешқайсысына тура келмеді ма? Ешқайсысына келмеді. Міне. Ой, өкінішке орай, Балаусада ешқандай ұтыс жоқ. Ал ендігі кезек Бағжанда. Бағжан. Иә, көмек, қолдау көрсетіп қойыңдар Бағжанға. Бағжан, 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 Бағжан. Кәнекей, кім қай жерге дейін баратынын көрейік. Не ұтады Мен екен. маймылат алам. Мен Бізде қазір Ханшайым мен Арнұр ғана ұтысқа иегер болды. Иә. Балауса өкінішке орай ешнәрсе ұтамады. Бұл бастағаннан бастап уже су төгіп қойды. Ал Бағжанды көрейік. Асықпай істесең. Қазір бастамасы жақсы болып жатыр. Бокалдың жылжуы қиын болып жатыр ма деймін, иә? Ауыр. Ана жаңа су төгілді ғой, содан кейін не болып жатқан шығар. Бізде Бағжан не ұтады екен? Чипси. 5000 теңгеге дейін жете аламын деп ойлайсың ба, Бағжан? Э. Көреміз қазір. Азайып жатыр, азайып жатыр. Ал 5000 теңгені ұтып алсаң, не істейсің 5000 теңгеге? Альпини. Қалаған затыңды алып жейсің ба? Магазинге барып. О, екі ұтыстан өтіп кетті бұл. Иә. Мен Бағжан аға ұтып отырсың ғой. Бізді ұтып кететін жазың сен, иә? Үш жақтан өтіп кетті мама, иә? Әне. Вот чипси. Базарға қалаған затын. Мен Бағжан чипси, чипси ойнай ма? Ал енді екінші раундты бастаймыз. Ал Арнұр, бастай ғой. Бастай ғой. Адас, адус. Арнұр не ұтады екен? Маған сол қызық. Картошка, картошка. Қан қай жерге дейін жетеді екен, Арнұр, көреміз қазір. Төгіліп жатыр ма? Жоқ, жоқ. Қанекей, Арнұр. Давай, давай. Давай. Молодец, жарайсың. Жарайсың, Арнұр. Жайлап, жайлап, асықпай істеп жатырмын. Давай. Давай. Төгілмеді ғой. О! Төгілді ма? Жоқ, төгілді. Жарайсың. Арнұр 5000 теңгені мен ұтамын деп тұр ғой мына жерде. Азайып жатыр. Азайып жатыр ма? Краб. Краб. Пепси алсаңшы. Пепси алмаймын мен. 5000 теңге аламын мен. Қазақстан шоколад. Конечно. Төгілмейді. Арнұр, жарайсың, сен жақсы ойнайды екенсің ғой бұндай ойынды. Үшінші. Жаңа әпшең бір пысымылды деп бастағаннан неғып су төгіп алып еді. Қорықпаймын мен. 5000 теңге жетемін. Жарайсың. О, Арнұр, жарайсың. Мүмкін мынаның ішіндегі сулар азайып не болып жатқан шығар. Жоқ, қарасы, толып тұр ғой суы. Сокты ұтып ал да кете бер. Соңына дейін барамын деп тұр ғой Арнұр. Мен. 5000 теңге жетемін. Мама! От oldu. Жоқ, қағаз жыртылмады ғой. Ой. 5000 теңге. А неге келді? Қандай сыйлық алдың? Краб па? Краб алдым. Молодец, жарайсың, сол жерге дейін барды ғой. Ал енді мына жаққа қайтадан әкеліп қойыңдар. Ал ендігі ойын. Мен. Иә, Ханшайым бастайды. Бастай ғой, қызым. Мен асықпай істегенім үшін крабқа келдім. Ең соңына дейін келдің, иә? Иә. Ханшайым. Айым. Мен қызыма қолдау көрсетіп қояйын. Ханшайым. Ой, не болды енді? Ханшайымға қайтадан бастаймыз ба? 5000 теңгеге дейін барасың ба? Ал, мен кезегім. Бізде Ханшайым қайтадан бастайын деп жатыр. Жаңа бірден қағаз жыртылғанға сәл ренжіп қалды. Ханшайым, бастай ғой, қызым. Ханшайым. Ханшайым. Соп, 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 соп. Ханшайым, сен өзің істемейсің ба? Бажам өтпесін да, сен соққасың. Жарайды. Мен 5000 теңге аламын деп ойлаймын. Сосын мен кезем. Төгілді ма? Жоқ. Көреміз қазір Ханшайым. Асықпай жай. Иә, ағасына асықпай жай істеп, маған ұтып бер сол. Бажа жай істеп бер. Аты құсап. Менің көзім қайта алмын деп. Қайта алмай. Қайта алма, қайта алмай. Ханшайым. Айым, 5000 теңге ұтқың келе ма? Сол. Қалай сонда? 5000 теңге керек емес бұған, сок керек. Сок керек оған. Тәтті заттар жейтін шығар. Бұл магазинге бармайды ғой, түстен келіп қояды. Иә. Қан қай жерге дейін барады екен, ағасы көрейік. Сол. Қалай сонда ақша Үшінші сок емес? алып кеттім. Қалай сол? Үш сәтте өтіп кеттім. 4 сәтте өтіп кеттім. Мені көрем қайта алмасайшы. Ойын шарты осындай ғой. О, мықты ойнайтын ғой базам. Соктың қасына келіспей соқ. Тойып қалсың, оны тойып қалсың, оны тойып қалсың. Ей. Ұтып қал, ұтып қал, ұтып қал. Соқ, соқ. Соңына дейін келдің ба дейін, Бақжан, иә? Қана кет, соқ. Соққа ғана кет. Ал бұл ойында Ей, жетпейді, жетпейді. 5000 теңге. Бес. болды. 5000 теңге. Мам, әділетсіз, ішіндегі суы. 5000 теңге. Ханшайым, 5000 теңге ұттың ба сен? О, кел, камераға көрсете ғой достарыңа. Ханшайым. Чипсимен. Ой, әлі өзің істемейсің ба? Бізде Ханшайымның орнына Бағдан ағасы ұтып 5000 берді. теңге. Иә, 5000 теңгені ұтып алдым деп Ханшайым қуанып отыр. Ал, Ханшайым, ұтысың құтты болсын. Ал келе, суды жөнделеп мына жаққа қояйық та. Келесі кім? Балауса ма? Ойынды бастайық келесі адамның. Ал енді Балаусаның кезегі. Көрейік, жаңа бұл бір бастағаннан су төгіп қойып еді. Енді бұл жол қалай болады екен, көреміз. Балауса. Әне ұтылған қол отырып жүрді. Қазір көреміз қай жерге не Ойын ұтатынын. түрлі болмайды. Оған қой. И бокс болса да не. Соңына дейін барамын деп ойлайсың ба? Не, насып тұтам. Көреміз. Мақұл, айым қойып беремін. Көреміз қай жерге дейін баратынын. Біз негізі ұтыстар азайған сайын жақындатып жатыр. Негізі бұл ойында ұтылу уже ұят шығар. Уже жаңа біз мына жаққа дейін бастаған едік, қазір уже жақындатып жатырмыз. Жыртылды ма? Жоқ. Сокқа дейін баратын шығарсың. Жұтылады, жұтылды. Спорттың Қазақстаннан қоя саламын ол. Тағы. Шекамыз. Қайсының турайына келді? Шоколад. Қазақстан шоколадтан асып кеттім, бірақ мына сокқа жете алмай қалдым. Енді не істейміз? Қазақстан шоколадын аласың, ала бер енді. Содан өттің ғой, соның турайына почти жақындадың. Ал бұл жолы ұтысты Балаусанікі, Қазақстан шоколады. Ал енді кезек Бағжан сенде, иә? Мен Бағжанда. Даниялмын. Ал, Бағжан, бастай ғой. Қазан кесін. Көрейік, Бағжан не ұтады екен. Жаңа Бағжан Ханшайымға 5000 теңге ұтып берген болатын. Ой. Ненің турайына келді? Фистин. Иә. Ал енді кезек Арнұрға. Арнұр, бастай ғой енді. Адас, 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 адас. Кәнекей, жаңа Арнұр соңына дейін апарған болатын. Ең соңында чипси ұтты, иә, ол кезде де, иә? Иә, краб. Краб ұтты. Давай, давай. Ал қазір көрейік қай жерге дейін баратынын. Адас, адас, адас. Біздің Арнұр негізі бұндай ойындарды жақсы, белсенді ойнайды өзі. Менің ойымша, Альбиниден немесе Яшкинодан ұтып қалады. Жоқ, ана. Қазір Жұтылмас, көреміз. жұтылмас, жұтылмас ма? Альбинаға жеп болсашы. Қандай? Бейби бокс. Ала ғой сыйлығыңды. Камераға көрсете ғой, Арнұр. Ендігі кезек Ханшайымда. Енді Ал, Ханшайым, бастай ғой. Кестесі. Ой. Бастамай істемеді. Енді Ханшайым әлі кішкентай. Сонда да барынша тырысып жатыр. Ендігі кезек бізде Балаусада. Балауса. Ал енді кезек Балаусада. Қыз, былай ойнайық, былай істесек қалай қарайсыңдар? Қазір егер де Балауса осы суды төкпестен соңына дейін апарса, мына төрт сыйлықты да Балауса ұтып ала салады. Балаусаға береміз. Соған келісеміз ба? Иә. Солай істейік, иә? Мама. Балауса, кәнекей, соңына дейін барсаң, төрт сыйлықты да сен ұтып аласың. Соңына шейін бармай. Соңына дейін бармасаң, жаңағыдай қай жерге келерің, қай сыйлықтың турайына келсең, соны аласың. Кәнекей, көрейік, Балауса қай жерге дейін барады екен. Тоққа шейін. Төрт нені де алады ма екен, алмайды ма екен, көреміз. Алам. Алмайсың. Есім алдым. Алдым, алдым. О, жарайсың, Балауса! Маған соқтым. Маған соқ істеді. Міне, Балауса соңына дейін апарды, өз қуанып жатыр. Соңына дейін апарды да, мына жерде қалған төрт сыйлықты ұтып алды. Мына сокты Ханшайымға сыйлыққа беріп жатыр. Ал көрейікші, бүгінгі ойынымызда кім жеңімпаз болды, кімде қанша сыйлық бар, көрсете қойыңдар. Бағжанда екеу. Бағжан, Арнада үшеу. Чипси, Иә, қайсы көрсет, қызым. Трубочка, сок. Сенде үш зат. Ханшайымныкі Бала екі сыйлық. Сосын Ханшайымда 5000 теңге бар. Сосын түбішка. Түбішка не? Баласы, сенде неше? Менде төрт сыйлық, бесеу еді, біреуін айырып. Бұл ойында да көріп тұрғаныңыздай, бүгінгі челлендждің жеңімпазы Баласа. Бүгінгі челленджіміз біздің осыменен аяқталды. Бізбен бірге соңына дейін болғандарыңызға үлкен рахмет айтамыз. Ұнады видеомыз. Ханшайымға ұнапты. Достар, біздің каналымызға тіркелмей көріп жатқандарыңыз, көріп жатқан достарымыз өте көп екен. Біздің каналымызға подписаться етіп көріңіздер. Лайк басып, Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Біз сіздердің комментарияларыңыздың бәрін оқып шығатын боламыз міндетті түрде и жауап қайтарамыз. Ал бүгінгі челленджіміз осыменен аяқталды. Келесі челленджімізде жолыққанша сау болыңыздар. Сау болыңыздар.